Зейнетақы қорындағы жинақтың шекті мөлшерін алуға рұқсат берілгеннен бері Қазақстанда үй бағасы бірден қымбаттап кетті. Алайда отбасы банк төрайымы жаз айларында баспана құны қалыпқа келеді деп отыр. Өйткені банк Алматы мен Нұрсұлтандағы белгілі бір құрылыс компаниясымен бекітілген бағада үй сату бойынша ұзақ жылдық келісім шарт жасасып жатыр екен. Яғни зейнетақы жинағына азамат шаршы метр 300 мың теңге тұратын үйді сатып алады. Кеше алғаш рет 8 мыңға жуық қазақстандықтың отбасы банктен ашқан арнайы шотына зейнетақы қорының сұраған ақшасы түсті. Банк төрайымының айтуынша, қазіргі таңда тағы да 50 мың азаматтың өтініші қаралып, оң жауап берілген. Сейчас мы дорабатываем. Қазіргі таңда банк клиенттерінің айтқандарын есепке ала отырып, біраз олқылықтың орнын толтырып жатырмыз. Ең жиі айтылған өтініштердің бірі өтінім мақсатын өзгертуге мүмкіндік беру. Яғни алғашқыда азамат ипотекалық қарызды жабуға өтінім берсе, кейін ойлана келе жаңа үй сатып алғысы келсе, оны шотқа ақша түскен кезде өзгерте салуға болады. Мұндай мүмкіндік бір аптада іске қосылады. Ал 23-нен бастап өтінім берген азаматтардың арнайы шотына әлі күнге дейін қаражат түспеген, ел зейнетақы қоры уәделі сөзіне неге тұра алмады деген алаңдаушылық білдіруде. Алайда жинақтаушы зейнетақы қорының басшысы қорда ақша жеткілікті деді. Отбас банк өтінім қабылдауды 23 қаңтарда сенбі күні бастады. Қор өтінім бойынша 25-нен бастап жұмыс істей бастады. Сондықтан бәрі уақытымен жүріп жатыр. Ең бірінші болып өтінім бергендер кеше ақшаларын алды. Енді ғана іске қосылған жобаның шикіліктері де жоқ емес. Оператор банк әлде халықтың өтінішін есепке алу арқылы кемшін тұстарды жөндеп жатырмыз деді. Алдағы уақытта өтінім беріп қойып, одан бас тартқысы келген адамға қосымшада арнайы функциялар пайда болады екен. Сондай-ақ жер сатып алып, үй салатындар үшін де бірқатар өзгерістер енгізілмек. Үй салғысы келетін, бірақ жер сатып алмағандар үшін жаңа өзгерістер бар. Қазір шағын топ құрып, бұл процесті екі кезеңге бөліп жатырмыз. Яғни азамат бірінші жер сатып алады, одан кейін барып, қалған құжаттар тапсырады. Бұл ең ұзақ жоба. Үй салатын адам баспананың дайын тұрған фотосуретін банкке 24 айда тапсыруы керек болады. Ал үйге жөндеу жұмыстарын жүргізген азамат шоттан қаражатты алып, пәтерін қалыпқа келтіруге жұмсайды. Сөйтіп 6 айдың ішінде үйінің жөндеу жұмысына дейінгі және кейінгі суретін банкке апарып көрсетуі тиіс. Гүлнәс Сайлауқызы, Дидар Елеуов, Информ бюро, Нұр-Сұлтан. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информ бюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.